Жылдам хабарнама, жұлдызды жаңалық! Ассалаумағалейкум, арма қазақ! Диана Скатова туралы жасырын хабарлар бізге жетіп келді. Яғни бұнда хабарлауша, Диана Скатова «Қосылайық» жобасынан шығып, тележүргізушілік орнына шетелге демалуға кетті. Бұған не себеп болған? Ассалаумағалейкум, арма қазақ! Егер ең соңғы жаңалықтарды алғашқылар қатарында тек қана біздің каналымыздан бақылауыңыз мүмкін. Ол үшін тек қана сізден күтілетін нәрсе бір ғана лайк және де подписаться түймелерін баса кетуіңізді ұсына сұраймыз. Ал онда біз бастадық. Диана Скатова «Қосылайық» жобасынан шығып кетті. Бұған не себеп болды? Ол Қазақстанға шетелге демалуға шыққан. Бұған оның жұмысындағы шаршаулық себеп болған ба деген сұраулар желіні шулатып жатыр. Алайда Диана Скатова шетелде бір баланы ұстап жүрген бейнесуретін қалдырды. Яғни ол былай жауап берген: «Мен бұл бала менің көрермендерімнің біреуінің баласы. Мен арасында осылай нянькалықты жасап кетемін», – деп күлген смайликтерменен бейнебаяндамасын білдіре кеткен. Ол «Қосылайық» жобасынан кетуінің басты себебі оның «Ақауға тұрмысқа шық» деген сөздерден шаршаған көрінеді дейді желі қолданушыларды. Бізді тамашалауды жалғастырыңыз және де жұлдыздардың өмірінде болып жатқан ең соңғы жаңалықтарды тек қана біздің каналымыздан таба аласыздар.